Так, барлық техникалық мәселелер реттелген секілді. Ендеше дайынбыз. Бастайық. Сәлем жасүлек, байланысты Ақмарал апай. Бүгінгі ұлттық төсілеу орталығының сайтында жарияланған үшінші нұсқаның талдауына қош келдің. Әдеттегідей дәптер қалам, периодтық жүйе, калькулятор және қажет болса бір стакан шайыңды алып ал. Кеттік біз нұсқа талдауды. Дайын болсаң бастаймыз. Бірінші сұрақ. Жарық жылдамдығындай жылдамдықпен қозғалатын үлкен энергиялы электромагниттік сәулелер. Жалпы радиоактивті сәулелердің үш түрін білеміз де. Альфа, бета, гамма. Соның ішінде жарық жылдамдығындай жылдамдықпен қозғалатын электромагниттік сәуленің түрі ол гамма сәуле. Ал альфа сәуле туралы айтқан кезде, ол альфа бөлшектерден тұрады. Заряды электронның зарядынан 2 есе көп, оң зарядты. Салмағы сутектің салмағынан 4 есе көп. Бөлшек. Ол бізде гелий екендігін білеміз де. Заряд электрондікінен 2 есе көп деді. Сол үшін 2-ге тең. Оң зарядты. Салмақ сутектігінен 4 есе көп деді. Сондықтан ол 4-ке тең. Демек, альфа атқылау, альфа ыдырау деген кезде біз гелий бөлшегімен жұмыс жасайды екенбіз. Қандай да бір изотоптар тап деген бізге сұрақ келеді. Атқылау десе, альфа атқылау деп жатса, гелийді қосамыз, стрелкаға дейін жазамыз, яғни альфа ыдырау деп жатса, гелийді стрелкадан кейін бөледі екенбіз. Осыны ұмытып кетпеңдер. Егер бізге бетта келсе, бетта ол электрондар ағыны, демек электронмен жұмыс жасаймыз. Электрон бөлшегінің салмағы жоқ, 0-ге тең, заряды минус та. Оны түсінікті болу үшін біз минус 1 деп көрсетіп қояйық. Және позитрон болуы да мүмкін, оның да салмағы жоқ. Тек қана заряды плюс. Оны түсінікті болу үшін плюс 1 деп көрсетіп қоямыз. Жалпы өткен нұсқа талдауларда да бұл ақпарат айтылған болатын. Қандай да бір изотоптың түрін альфа атқылау кезінде, бетта кезінде қалай табамыз деген сұраққа сол өткен сабақтан жауап таба аласыңдар. Кеттік біз арғарай жалғастырамыз. Күкірт, селен, теллур элементтері үшін дұрыс тұжырым. Периодтық жүйеге барамыз. Алтыншы топтың негізгі А топшасында оттек тұр, халькогендерді бастап, астында күкірт тұр, оның астында селен тұр, оның астында теллур тұр. Күкірт 16 электроны бар, 3-ші периодтың элементі де. Егер оның период нөмірі 3-ке тең болса, демек оның энергетикалық деңгейі, яғни электрондық қабаты 3-ке тең болады. 16 электроны 3 қабатқа бөлініп орналасады деген сөз. Селен 4-ші периодта тұр, оның ядросының құрамында протон мен нейтрон орналасатын болса, оның электрондары қабаттарға бөлініп орналасады. 4-ші период, сондықтан 4 қабатқа бөлініп орналасады екен. Селен нешінші тұр осы бізде? 34 па? 34 электроны бар шығар, да? Шатаспасам. Сосын теллур 52-ші тұр оның астында. Демек оның 52 электроны 5-ші периодта орналасқандықтан 5 қабатқа бөлініп орналасады екен. Демек, жоғарыдан төменге түскен сайын қабат артып жатыр. Қабат артса, демек атомның радиусы да үлкейіп жатыр деген сөз. Сонда дұрыс жауап бізде А нұсқасында болады екен. Қалған жауаптарды зерттеп көрейік. Бұл нұсқасында энергетикалық деңгейде электрондар саны кемейді дейді. Онымен келіспейміз. Төменге түскен сайын электрондар саны керісінше артып жатыр. Бейметалдық қасиет артады дейді. Онымен де келіспейміз. Себебі жоғарыдан төменге түскен сайын бейметалдық қасиет керісінше кемейді. Д нұсқасында жоғары тотығу дәрежесі плюс 4 дейді, оны мен де келіспейміз. Себебі бұл 6-шы топтың элементі. Егер ол 6-шы топта орналасса, сыртқы энергетикалық қабатында, демек ода 6 электрон бар. Яғни сол топтың элементтерінде. Сонда олардың максималды тотығу дәрежесі, ең жоғарғы тотығу дәрежесі топ нөміріне сәйкес электронға тең екен. Сонда максималды тотығу дәрежесі оның плюс 6 болады деген сөз. Осы заңдылыққа 6-шы топтан халькогендерде оттек бағынбайды. Кеттік, ары қарай не үшін бағынбайтындығын өздерің ойланып көріңдер. Ерітінді электролизі кезінде анодта тек оттек газы бөлінетін зат. Өте жақсы ақпарат. Ерітінді электролизі судың қатысында жүреді. Жалпы электролиз катод анодтық процестер арқылы жүзеге асатындығын білесіңдер де. Себебі тоқ жібереді. Тоқ жіберген кезде бізде ең алдымен берілген қосылыстың диссоциациясы жүзеге асады. Мысалға натрий хлоридінің мысалында көрсетейік. Ең алдымен диссоциация жүзеге асатта натрий катион және хлорид анионы бөлінеді. Жалпылама біз теңдеуді былайша жазамыз. Су қосу арқылы. Бірінші катодта өнім бөліну керек, анодта өнім бөліну керек, сосын ерітіндіде белгілі бір өнім қалуы керек тоқ жіберген уақытта. Егер
тұздың құрамындағы метал, кернеу қатарында алюминийге дейін орналасса, мына натрий катион катодқа бара алмайды. Значит, бұл катодқа бармайды. Бізге катодқа су молекуласы барады. Сол су молекуласынан бізде сутек газы бөлініп шығады екен. Сонда, мына жерде процесін түгел жазбай-ақ қоям. Жалпы, негізгі идеяны түсінулерің керек. Сутек барат, алюминийге дейінгі орналасқан кез келген металдың ерінді электролизі кезінде тұздарының. Сосын, анодқа галогенит болса, бос галогеннің өзі барат. Демек, анодқа хлорид барат. Анодта ол тотығат. Тотыққан уақытта бос хлор бөлінеді. Тотығу дәреже бойынша айтсақ, қарандар, хлор минус қо. Мына жерде хлор 0-ге айналды. Теңестіріп жібереміз. Мында екі хлор бар, сол үшін хлоридтің алдына екі қою керек. Енді тотығу дәреже бойынша қарасақ, хлор минус 1 болып тұр қазір. Мында процестен кейін ол 0-ге өзгерген. Демек, тотығу дәреже минустан 0-ге шығып атыр. Ол кезде тотығу дәреженің өсуі деп қарастырып, бұл электронын жоғалтады. Тотықсыздандырғыш деп сипаттай аламыз. Себебі мында электрон алып тұрет, 0-ге келу үшін сол алған электрон ол бер жүру керек. Әрбір хлор бір электроннан береді, сенде екі хлор бар ғой, сондықтан ол общий екі электронын бер жібереді екен. Бер жібереді, сондықтан да ол тотықсыздандырғыш болып тұр. Ал ол тотықсыздандырғыш болса, оның процесі тотығу үрдісі деп сипатталады. Тотықсыздандырғыштар тотығады. Осы нәрседен білуіміз керек. Тотықтырғыштар тотықсызданады. Осы жерде қазір как раз катод анодтың процестерін жазып алыңдар. Катодта жүретін процесс тотықсыздану, анодта жүретін процесс тотығу болып табылады. Демек, сондағы бос хлор міне түзілді ма? Сутек катодта бөлінді. Хлор анодта тотығудың нәтижесінде бөлінді. Енді ерітіндіде не қалады? Мына натрий катодқа барған жоқ. Демек, ол су молекуласындағы OH пен натрий OH деген өнімді береді екен. Жалпы ерінді электролизінің теңдеуі осы ерінді өніммен анықталады. Бірінші катодтық өнім, екінші анодтық өнім, үшінші ерінді қалатын өнім міндетті түрде. Содан кейін барып теңестіру жұмыстарын жүргізесіңдер. Мысалы, хлор 2-у. Мында екі қоямын. Натрий 2-у болып кетті, натрий OH-ын алдына екі қоямын. Оның алдына екі қойсам, сутегім 4-у болып кетті, демек судың алдына екі қоюым керек. Сонда түгел реакциямыз теңеседі. Бұл натрий хлоридтің мысалы. Мына нәрсені айтқым келіп отыр мен просто. Галогениттердің тұздарының электролизі берілген уақытта ол хлорид, ол бромид, ол иодид анодқа галогениттің өзі баратта бос галогенді береді тотығу арқылы. Хлорид баратта хлорды береді, бромид баратта бромды береді, иодид баратта йодты береді. Ал фторид болған кезде сен білесің ғой, фтор тотықсыздандырғыш бола алмайды да? Осы нәрсені білуің керек та? Ол электронды беріп жібермейді алған электронын. Сондықтан да фтор анодқа мүлдем бармайды. Оның орнына тағы да су барады, судан бізде бос оттек келіп бөлініп шығады. Сонда бізде жауап нұсқасындағы Д жауабы дұрыс болады. Тестте байқасындар, осы нұсқа сайтқа жарияланды. Д жауабы кальций фторидідеп тұр. Мен оны қазір калий фторидідеп өзгертіп қойдым. Және телеграм каналға сендерге нұсқа жіберілген кезде тоже ұты қалай берді, дәл солай берді. Кальций фторид деп бердім. Телеграмдағы PDF форматта да. Бірақ талдауда неге калий фторид қылып өзгертіп қойдым? Себебі, қарандар, ерінді электролизі деп тұр. Демек, электролизге ұшырайтын тұз бірінші шарт ең алдымен ол суда еруі керек. Жаңа айтып жатырмыз ғой біз. Ең алдымен оның диссоциация теңдеуін жазып аламыз деп, калий бөлінеді, фтор бөлінеді деп. Содан кейін сен уже зерттейсің. Так, калий активті метал катодқа бармайды, оның орнына су барады. Фторид тотықсыздандырғыш болмайды, сол үшін ол да анодқа бармайды, оның орнына да су барады деп айта аламыз. Демек, ол суда ерімесе, оның электролизін біз жаза алмаймыз, себебі суда ерімейтін зат тоқ өткізбейді. Сол үшін нұсқасы кальций фторидідеп белгіленген, дұрыс жауапта кальций фторидідеп базада тұр, бірақ ол қате кетіп қалған тұз. Ол кальций фторид болмау керек. Ол натрий фторид болуы мүмкін, литий фторид болуы мүмкін, калий фторид болуы мүмкін. Суда еритін тұз болуы керек заңында солай да. Осы нәрсені ұмытып кетпеңдер. Суда ерімейтін тұз тоқ өткізбейді. Сондықтан да электролизін жаза алмайсың. Суда ерімейтін тұз, мысалға, гидролизге ұшырамайды. Жалпы оған қатысты процестер көп қой, суда ерімейтін тұздың диссоциациясы жазылмайды.
себебі ол тоқ өткізбегендіктен. Так сонымен енді біз калифториттің жалпы ерітінді электролизінің түйіндеуін жазайық. Калий активті метал, кернеу қатарында алюминийге дейінгі орналасқан активті металдар катодқа барып, тотықсызданбайды. Су барады оның орнына, судан сутек бөлінеді. Осы нәрсені жаттап алыңдар. Фтор анодқа барып, тотықпайды. Сондықтан да тағы да су барады анодқа, сол судан бізде оттек бөлінеді. Осыны жаттап аласыңдар болады. Процесін жазбайық. Содан кейін ерітіндіде белгілі бір өнім қалуы керек, ол үшін бастапқы тұзды зерттейсің. Міне немесе, бастапқы тұздың калий катионы катодқа барған жоқ. Демек, бұл калий катион су молекуласынан бөлінген OH пен калий OH деген негізді береді. Фторит анион анодқа барған жоқ. Сол үшін ол су молекуласынан бөлінген сутекпен OH фторды береді екен. Осылайша міндетті түрде бастапқы тұзды зерттеп барып, ерітіндіде қалатын өнімді анықтайсыңдар екен. Ерітіндіде бастапқы тұз қайтадан түзіле алмайды. Себебі ол уже диссоциацияға ұшырап кетті. Соны ұмытып кетпеңдер. Ерітіндіде қалады таза негіздің өзі, немесе таза қышқыл, немесе негізбен қышқылдың қоспасы. Осыны ұмытпаңдар. Бұл өте маңызды. Енді сонымен реакцияны теңестіру керек шығар, да? Реакцияны теңестіру үшін біз не істей аламыз? Так, теңестіру үшін мына оттек қазір тақ болып тұр. Сол үшін біз оны алдымен екке келтіріп көрейік. Екке келтірсек, калийге екі қоюымыз керек болады. Оған екі қойсақ, сутегімізді санайық. Мұнда екі сутек, мұнда төрт сутек. Мына жақта фторымызды теңестіріп алсақ, алты сутек болады. Ендеше алты сутек болатын болса, мұнда қазір бізде үш деген коэффициент түсейін деп тұр. Үш деген коэффициент түссе, оттектің саны теңесе ма? Оттектің саны төртеу болып кетеді екен. Ол үшін, демек, барлығын екі еселеу жұмыстарын жүргізу керек боламыз. Мұнда төрт болады, мұнда төрт болады, мұнда төрт болады. Сосын сутегіміз қайтан санайық, мұнда төрт, екеу, сегіз. 12. 12 болса, жақа 6 қоямыз, да? 6 қойсақ, 4 оттек, 2 оттек, 6 да 6 болып теңескен. Мына оттегіміз теңесу үшін біз еселеу жұмыстарын жүргіздік. Сонда мынаның алдына коэффициент қойылмайды екен, да? Жаңа еселеу жұмыстарын жүргізбеген кезде оның алдына 2-ден 1 деген коэффициентті қоюға тура келетін еді. Ал біз бөлшек санмен жұмыс жасамайтын болғандықтан, осылайша бәрін екеселедік, міндетті түрде осындай теңестіру жұмысында мұқият болуларын керек. Енді менің қорытындылайтын ақпаратым, мына нәрсені жаттап алыңдар, егер мен ауызша айтам, дәптерге жазып алайық, ерітінді электролизі келсе, ол судың қатысында. Сол уақытта катодта түзілетін өнімді анықтау үшін берілген тұздың құрамындағы металдың кернеу қатарындағы орнына қарайсың. Егер тұздың құрамындағы метал кернеу қатарында алюминийге дейін орналасса, катодта бос сутек бөлінеді. Егер тұздың құрамындағы метал алюминий мен мыстың аралығында орналасса, кернеу қатарында, катодта сутекте бос металда бөліне алады. Егер метал кернеу қатарында сутектен кейін орналасқан болса, мыстан кейін деп айтсақ болады, мыстан бастап та, яғни, онда ол кезде катодта бос металдың өзі тотықсызданады екен. Осы нәрсені жаттап аласында осы схеманы қолдана саласың. Егер галогенит тұздары келсе, хлорид, бромид, иодид, анодта бос галоген бөлінеді, тек қана фтордан оттек аламыз. Қалғандарынан галогениттерден оттек түзілмейді. Егер оттекті қышқылдың тұздары келсе, мысалға сульфат, мысалға фосфат, мысалға карбонат тұздары, да? Ол кезде анодта бос оттек бөліне алады. Осы нәрсені білсеңдер, катод пен анодты жылдам анықтап жүресіңдер, сосын бастапқы тұзды зерттеу арқылы ерітіндіде қалған өнімдерді шығарып алуға болады. Қосымша электролиз тақырыбын видео сабақтарды қарау керек боласыңдар, егер электролизді білмейтін болсаңдар. Ары қарай сонымен біз жылжаймыз. Төртінші сұрақ. Калий OH хлор, калий хлор HCO. Теңдеуінде қысымды үш есе арттырғанда реакция жылдамдығы. Бір нәрсені білу керекпіз. Бұл бейтараптану реакциясы. Бейтараптану реакциясында калий гидроксиді сұйық, хлор сутек қышқыл сұйық, алмасудың нәтижесінде тұз бен су түзіліп жатыр. Қысым әсер етеді тек қана газдарға. Қысым сұйық затқа, қатты затқа әсер етпейді. Демек, бұл жерде қысыммен әсер етсең де, біз жылдамдықты өзгерте алмаймыз. Егер реагентімізде газ болса ғана жылдамдық өзгерер еді. Осыны ұмытып кетпеңдер. Ары қарай 5.
негіздер диссоциация кезінде гидроксид иондарын түзетін заттар деп тұжырымдалатын қышқыл негіздік теория. Әрине, бұл Ариньюс теориясы. Диссоциация процесін Ариньюс теориясымен сипаттайтынымызды білесіңдер, да? Мысалға, натрий гидроксиді негіз немесе сілті. Диссоциацияға ұшыраған кезде натрийдің катионын және гидроксид анионын береді. Кез келген негіз метал катионына, гидроксид анионына ыдырайды екен. Арғарай 6-шы. Атомдық массасы 75, нейтрон саны 42 болатын химиялық элементтің периодтық жүйедегі орны. Бетесіңдер, егер білмей бара жатсыңдар, 75-тен 42 азайт жөресі. Сосын барып, оның реттік номері неше 33 екендігін тауып аласыз. 33-ші орналасқан периодтық жүйедегі элемент ол мышьяк. Шатаспасам, да? Қолдарыңа периодтық жүйе бар ғой. Өздерің бір тексеріңдер. Кейде элементтердің орнынан шатасып кетуі мүмкін. Салмағы 75. Міне 75-тен 33-ті азайтсаң, 42 оның нейтронын шығарып алуға болады. Жалпы масса ядроға шоғырланған. Сондықтан да атомдық салмақ ол тең протон мен нейтронның қосындысы. Сол үшін міне атомдық салмақтан біз нейтронды азайтып протонды шығардық. Керісінше нейтронды сұраса, бізде атомдық салмақтан протонды азайту арқылы нейтронды тауып берер едік. Берген сұрағына байланысты ғой бұл. Енді не керек бізге? Периодтық жүйедегі орны керек екен ғой. Так, мышьяк қай топта орналасқан? 5-ші топта орналасқан, да? Азот топшасында ғой. 5-ші топтың А топшасы және ол шатаспасам 4-ші период. Дұрыс жауап сан нұсқасында болуы керек. Жоғарыға барамыз, тобы көлденең қатар оның периоды екен. Топ екіге бөлінеді. Бір топта осылай сызық жүргізсең, сол жағы А топшасы, оң жағы Б топшасы деп аталады. Соның ішінде мышьяк А топшасында орналасқан. Ары қарай кеттік 7. Цинк оксид, күкірт, бор, темір, барий хлорид, кальций оксид, қорғасын, натрий хлорид. Берілген заттардағы металдық баланстың саны. Металдық баланс тән болады бос металдарға. Яғни бос метал деген ол не деген сөз? Балансқа түспеген метал. Сонда ол міне темір. Мынау бізге керек емес. Күкірт бейметал, бор бейметал, таза темір. Мынау уже тұз болып кеткен. Мынау оксид болып кеткен. Міне таза метал, натрий хлорид тұз болып кеткен. Ендеше бұл жерде екі ғана бос метал бар ғой. Сол үшін металдық байланыс осы екеуіне ғана тән болады. Жалпы баланстардың түрі төрт түрге бөлінетін еді. Бірінші ковалентті байланыс. Бұл бейметалдардың арасында болатын баланстың түрі. Екінші байланыс иондық, метал мен бейметалдың арасында болатын байланыс түрі. Мысалға, цинк оксидінің байланысы қандай десе, цинк метал, оттек бейметал. Байланыс қандай? Иондық. Сосын, үшінші байланыстың түрі ол металдық байланыс, таза металдарға тән, және төртінші байланыс ол сутектік байланыс, молекулааралық байланыс болып табылатын еді. Табыр қайталап шықсындар болады. Ары қарай, силикат желімінің құрамындағы кремнийдің тотығу дәрежесі. Силикат желімі деп тұр. Бірден натрий силикатын еске түсірейік. ПВА клейлердің құрамында болатын компонент. Натрий силикаты, натрий 2 силициум OH. Ортадағы силициумның бізге тотығу дәрежесі керек. Екі шеткі оттек пен натрий бізге белгілі. Оттек тұрақты минус 2 тотығу дәрежесін көрсетеді. Натрий тұрақты плюс 1 тотығу дәрежесін көрсетеді. Ендеше кремнийдің тотығу дәрежесін анықтау барысында оттек өзіне қанша электрон алады? Соны білейік. Оттек өзіне 6 электрон алады екен. Значит, мына екі элементтен де оған 6 электрон келуі керек. Оның натрийінен 2 электрон келеді. 2 натрий бір-бірден беріп жатыр. Сонда 6-тан 2 азайтса, қалған 4 электрон кремнийден келуі керек деген сөз. Жауап бонысқасында. Беретін электрондар мен алатын электрондар бір-біріне қашанда тең болуы керек. Сол үшін оттектің қабылдайтын электронын білу арқылы 3 оттек 2-2-ден алады. Сонда общий 6 электрон алды. Екі натрий бір-бірден береді, общий екеуін берді. Демек, оттек өзіне алтауын алу үшін әлі төртеуі керек бізге. Сол төртеу ол кремнийден келеді деген сөз. Плюс береді, минус алады. Ары қарай 9. Құрамында азоттың 7 массалық бөлігі, оттектің 12 массалық бөлігі кіретін заттың формуласы. Яғни қатынас, былайша айтқанда, 7-нің 12-ге қатынасы деп тұрғын. Сен оны енді көбейту арқылы салмақтарын шығара аласың. Бұл жерде біз оны 2-ге көбейту не вариант қой. Себебі 2-ге көбейтсек қазір жақсы 7 2-ге көбейтіп 14 азоттың салмағы алынады. Бірақ 12-ні 2-ге көбейтсек біз оттектің салмағын алмаймыз, ол 24 болып кетеді. Сондықтан да оны біз сразу 4-ге көбейтейік. 4-ге көбейтсек 7-ні 4-ге көбейтем 28, 12-ні 4-ге көбейтем 48. Азоттың салмағы 28 болатын, оттектің салмағы 48 болатын формуланы іздейміз. Ол да нұсқасында.
Азот міне 14, екі сілем 28, оттек 16, үші сілем 48 болып тұр. Салмақтарының қатынасы 28-де 48 болған, ол 4-ке қысқарып 7-де 12 осы жерден шыққан ғой бізге. Сол наоборот, біз 7-де 12-ні формуладағы салмаққа келтіріп алып жатырмыз. Мұқият түсінбей қалсындар, осы жерді тоқтатып, тағы бір қарап көріңдер. Біз оңға кетеміз. Мыс пен концентрлі күкірт қышқылын әрекеттестіргенде түзілетін заттар. Әрине, егер мыс, әлсіз металл, активті емес металл, концентрлі қышқылдар мен реакцияға түскен уақытта концентрлі қышқылдар тотықтырғыш болып табылады. Негізгі мыс сульфаты бөлінеді тұз, сосын SO2 түссіз газ бөлінеді және су молекуласы бөлініп шығады. Реакцияны теңестіруші мұнда екі қой жөресін, және мұнда екі қой жөресін, сонда 8 оттек. Кез келген реакцияның соңғы сатысын оттектер арқылы санасаң болады. 8, мұнда 4, 6, 8 теңескен. Сонда тотықтырғыш қышқыл болғандан міндетті түрде тотығу дәрежесі оның күкірт қышқылында плюс 6 еді. Плюс 6-тан ол плюс 4-ке төмендеуі керек. Яғни төмендеу деген сөз ол өзіне процесте 2 электрон қосып алып жатыр. Егер мыс дәл солай концентрлі азот қышқылымен реакцияға түсетін болса, реакцияның нәтижесінде мыстың нитраты, купроменоші екесіленген, NO2 газы, бұл жерде де 4 валентті, қоңыр газ және су молекуласы бөлініп шығады. Реакцияны 4 деген коэффициентпен теңестіреміз. Тең болды ма? Оттектің саны 2 жақта 12 болды ма? Өздерің қарап шығыңдар. Активті емес металдар концентрлі қышқылдармен әрекеттескен уақытта жалпы схема теңдеулері берілген міне сендерге. Арғы әрекеттік 11. Өнеркәсіпте хлор алу реакциясының теңдеуі хлорды аламыз, өнеркәсіпте электролиз арқылы. Электролиз өзі өнеркәсіпте қолданылатын процесті. Қарапайым лабораторияда біз электролиз жүргізе алмаймыз, оған тоқ керек екендігін білесіңдер. Катод керек, анод керек, жаңа айтып жатқанымыздай міне диссоциацияға ұшырағанда хлорид анион анодқа барады да, тотығады да, бос хлорды береді. Сол кезде хлор алынады екен. Бұл бір жағынан хлордың алыну реакциясы дедік. Сосын балқыма электролизде келуі мүмкін. Натрий хлоридтің балқымасының электролизінде катодқа натрийдің өзі барады. Сол кезде балқыма болса, натрийді де алуға болады. Егер ерітінді болса, бірақ біз натрийді ала алмаймыз. Себебі жаңа айтқандай, активті металл катодқа бармайды, ол кезде су кетіп қалады. Судан су тек бөлінеді деп айтқанбыз. Так, қосымша топша ауыспалы элемент. Калий, күкірт, фосфор барлығы А топшасы, осы жерде скандий В топшасының элементі. Ары қарай 13. Кумолдың салыстырмалы молекулалық массасы. Так, кумол 9 көміртегі бар ароматты көмірсутек. Ароматты көмірсутектердің жалпы формуласы CnH2-6. Сонда кумол 9 көміртек болатын болса, сутегінің санын шығарайық. 2 еселейміз. 9-ды 2 еселейміз 18. 18-ден 6-ын азайтамыз. 12 сутегі бар. Міне осының МР-ін есепте ол 120 грамм бөлінген мольді беру керек. Жалпы құрылыс бойынша бензолдың құрылысын салып аламыз. Мынадай 3 пи балансы бар. Сол бензолда бір сутек кетеді. Сол бір сутектің орнына C3H7 радикалы келген құрылым. Сонда бензол салты ашалты еді ғой. Бір сутек кетіп қалады да. Соның орнына C3H7 деген пропил радикалы келеді. Сонда 6-3-9 болды, 5-7-12 болды. Міне сутегінің санын осылайша есептеуге болады екен. Демек, кумолды айтқан кезде біз басқаша оны пропил бензол деп те айтамыз. Немесе оны изопропил бензол деп те айтады. Үш көміртекті ашып жазады. Дәл ортадағы көміртегі бензолмен байланысқан кезде ол изопропил бензол болып табылады екен. Толы ол бар, сосын бізде де. Ол 7 көміртегі бар арен. Ол метил бензол, яғни бензол ядросында бір радикал келген ол метил. Ол C7H8. Келесі ксилол бар, ол C8. Сәйкесінше радикалы оның этил, бір сутектің орнына этил радикалы келген, сонда C8H10 деген формуланы алуға болады, сосын кумол. Міне осындай 4 өкілді жатқа білсіндер жеткілікті арендерде. Бензолдың өзі C6H6, C7H8 толы олымыз метил бензол, C8H10 ксил олымыз этил бензол, C9H12 кумолымыз пропил бензол екен. Ары қарай этерификация реакциясында этил спиртімен әрекеттесетін зат. Этерификация күрделі
күрделі эфирлер алу реакциясы этил спиртмен карбон қышқылдарын әрекеттестіру арқылы. Сонда міне спирттермен карбон қышқылдары әрекеттеседі. Біздің жағдайда этил спиртмен карбон қышқылы деп тұр. Жалпы формуланы жазғанда R, OH, міне спирт, кезгілген спирт болу мүмкін, этил, метил, пропил, бутил деген сияқты, ол әрекеттесет R, C, O, O, H пен. Реакцияның нәтижесінде R, C, O, O, спирттегі радикал және H2O молекуласы бөлініп шығады екен. Немно күрделі эфирдің жалпы формуласы, екі жақтан радикал. Арғарай кеттік. Алмаспайтын амин қышқылы. Алмаспайтын амин қышқылын бұл жерде тренин екендігін білеміз. Жалпы биология таңдап жатқандар менен жақсы алмаспайтын амин қышқылдарын білулерін керек. Яғни организмде синтезделмейтін деген сөзді. Арғарай кеттік. Көксағызды вулканизациялауға және әр түрлі дәрілік препараттарды синтездеуге қолданылатын зат. Органикалы химия, аминдер тақырбы, соның ішінде диметил амин вулканизацияға және дәрілік препараттар үшін қолданылады. Осы нәрсені міндет түрде аминдер тақырбының физикалық қасиеттерінен оқып шығуларын керек. Арғарай, егер температураны 20 градустан 50 градусқа дейін жоғарлатса, химиялық реакцияның жылдамдығы неше есе артады. Температура қайсын 3-ке тең дейді. Жалпы Ванков ережесі бойынша гамма температура 2 минус температура 1 бөлінген 10 деген формуласы бар. Да? Температура әрбір 10 градусқа жоғарлаған сайын жылдамдық 2 есе артып отырат деген қортынды. Осы формулаға сәйкес қоя саламыз. Коэффициент 3-ке тең. Екінші температура 50. 50-ден бірінші температура 20-ны азайтамда бөлемін 10-ға. Ендеше 3-тің 30-30-дың 10-ға қатынасы 3 көп. Сондықтан да жылдамдық 27 есе артады екен. Жауап Б нұсқасында. Ары қарай 18-ді көрек. Оттек бойынша салыстырмалы тығыздығы 2,144-ке тең 3,19 грамм органикалық зат жанғанда, мынанша CO2 мынанша су түзілген органикалық заттың формуласы. Егер қандай да бір салыстырмалы тығыздық берілсе, мысалға оттек бойынша беріліп жатыр ма, берілген салыстырмалы тығыздықты 2,144 көбейтеміз сол заттың салмағына. Оттек бойынша тығыздық қой бұл, сондықтан оттектің салмағына көбейтесіңдер. 2,44 оның тығыздығын оттектің салмағына көбейткенде 78 грамм бөлінген моль өлшем бірліктегі органикалық қосылыс алынады. Жауап нұсқасынан қай қосылыстың салмағы 78-ге тең деп іздей саласың, ол бензол екен. Демек бензолды жақпай-ақ бірден С деп белгілеп кетсем болады. Егер тексерем десең, бензолдың жану реакциясын жазасың, CO2 бөлінеді, H2O бөлінеді, реакцияны теңестіресің. 3,19-ды бензолдың үстіне қой да, CO2 қанша де? Дәл 13,2 грамм шығуы керек. Осылай тексерсең де болады екен. Ары қарай 19. Тізбектік айналымдағы пирит СО2, X, H2SO4, X затының атауы. Бұл жерде әрине күкірт қышқылын өндіру схемасын білесіндер деп ойлаймын. Мұнда пирит жанады. Пириттің жануынан темірдің оксиді мен күкірттің оксиді түзіледі. Күкірт бірінші 4 валент оксидті береді. Кезгілген жанудың нәтижесінде ары қарай барып оттекте тотығудың нәтижесінде ол 6 валентті оксидке айнала алады. Сондықтан да бұл жердегі X заты ол оның 6 валентті оксиді. Мұнда күкірт 6 ангидриді деп те берген жауап Б нұсқасында. Күкірт қышқылын өндіру процесі. Сонда ары қарай осы жерде түзілген күкірт 6 валентті оксид сумен бізге H2SO4-ті береді. Ары қарай артық қалған SO3 мына түзілген қышқылда еріп бізге мысалға алюмді бере алатындығын да білесіңдер деп ойлаймын. Как раз қазір бізде алда алюмнің есебі бар. 20. Алюминий мен мыстан тұратын 9 грамм құйманы сілті ерітіндісімен өңдегенде 6,172 литр қалыпты жағдайда жеңіл газ бөлінген қоспадағы алюминийдің массалық үлесі. Так, мыс, купрум және алюминий қайсысы сілтімен реакцияға түседі десе, мыс түспейді, алюминий түсетіндігін білесіңдер да, себебі алюминий амфотерлі. Нәтижесінде натрийдің алюминатын береді, натрий 3, алюминий О 3 және сутек газы бөлініп шығады. Жеңіл газ деп отырған осы сутек газы. Енді реакцияны теңестіру керек. Қашанда тақ болып тұрған оттекке қарандар, мұнда оттек міне тақ 3. Сондықтан да біз қазір оны жұпқа келтіреміз 2 қойып, 6 қылдық. Мұнда 6 қоямыз.
6 қойсақ, сутектің алдына 6 болу үшін 3 қойымыз керек, және алюминийдің алдына 2 қою керек боламыз. Егер біз қазір натрий 3 екен деп натрий ағаштың алдына 3 қойып кетсек, сутегіміз барып тақ болып 2-ке бөлінбей қалады да. Бір оттектің кесірінен мысалға басқа бір элемент теңеспей қалуы мүмкін. Сондықтан да осы жерде өте мұқият болуларың керек. Так, енді біз барлық шамамыз бар. Мыс әрекеттескен жоқ, алюминий әрекеттесті. 6,172 литр жеңіл газ ол сутек газы. Асты 3 көбейтілген 22,14, тоже 67,12 литр олатындығы көрініп тұр. Литрдің астына қалып жағдайды қоям, яғни малярлық көлем. Алюминийдің массасын тапқан кезде оның астына салмағын қоям. 2 көбейтілген 27 грамм бөлінген моль, яғни 54 грамм моль. Сонда бұл жерде X 6,172 литрді 54-ке көбейтіп, 67,12-ке бөлгенде әрине үтірді жылжыта салып, 5,14 грамм масса түзілетіндігі көрініп тұр. Енді алюминийдің үлесін тапты ма? Омега алюминийді табу барысында пропорция құра салам. 9 грамм құйма бар, ол құйма 100%. 5,14 грамм құймадағы алюминий бізге қанша проценті береді? 9 грамм ол алюминий мен мыстың толық массасы. Оның 5,14 грамм алюминийден тұрса, қалғаны мыстан тұрады деген сөз ғой. Бұл енді қанша проценті береді бізде? 60% береді, да? Жауап С нұсқасында. Келесі 21. Күкірт қышқылының 80%-дық 122,5 грамм ерітіндісіне 320 грамм күкірт 6 валент оксидін қосқан түзілген алюмдегі SOH-тың массалық үлесі. Алюм, олюм, әрқайсымыз әртүрлі айтып жатамыз, бірақ суть ода емес, басты есептің идеясын түсінуге тырысыңдар. Алюм деген не? Ол күкірт қышқылындағы күкірт 6 валент оксидінің ерітіндісі. Яғни күкірт қышқылы еріткіш, SOH еріген зат. Екеуінің қосындысы алюм болып табылады екен. Енді бізде бұл есепте күкірт қышқылының алдымен ерітіндісі болды дейді. 122,5 грамм. Сол 122,5 граммға келіп, 320 грамм күкірт 6 валент оксиді қосылған. Ерітіндінің массасы өзгереді ғой да? Соны біз алдымен жазып алайық. Ыдыста 122,5 грамм ерітінді болды. Оған келіп 320 грамм қосылды. Сонда 442,5 грамм жаңа ерітінді түзілді. Қазір бұл ақпарат бізге керек болады, сондықтан алдын ала жазып қойдық. Ерітіндінің сонымен массасы өзгергендігін 320 граммға артқандығын байқады. Енді күкірт оксиді келіп ыдысқа қосылып жатыр. Ыдыста бізде күкірт қышқылынан бөлек су бар. Сол сумен SOH реакцияға түсіп кетеді екен. Ол үшін адай жіктеу жасайық. Міне күкірт қышқылының ерітіндісінде оның үлесі 80% дейді. Демек 80% үлес болса, қалған 20% үлес ол судікі деген сөз. Сәйкес массаларын тауып алайық. Жалпы ертінді 122,5 грамм еді. Соның 80%-ын тауып ал, 0,8-ге көбейтіп жібер. Немесе түсінбей қалмас үшін ашып айтайын. 122,5 грамм ертінді 100%-ке тең, X 80%-ке тең. Осы жерден міне 22,5-ті 80-ге көбейтіп 100-ге бөлсең, 98 грамм деген масса аласың. Сонда қалған суы 122,5-тен азайтып жіберсем, 24,5 граммы ашеко деген сөз. Мына ыдыстың ішінде осында осыншама, яғни 24,5 грамм су болған. Сонда мына күкірт оксиді сол сумен реакцияға түсіп кетеді. Соны жазайық. Ыдыста су болды. Сол сумен қанша SOH реакцияға түсіп кететінін білу керекпіз. Ол жаңа HGSO4-ті беретіндігін білесіңдер. Міне 24,5 грамм. Бастапқы ерітіндіден тауып алдық. Астына салмағын жаза саламыз, пропорциямен есептейміз. Күкірт оксиді қанша реакцияға түседі екен, бұл 80 грамм моль болса. Так, қазір калькуляторымды алайын. Менімен бірге есепте отырыңдар. Мен асығып, кейде калькулятордан қате басып, шатасып кетіп жатсам, оны түзе оласындар. 108 бүтін 9 бөлінеді екен, мен оны 109 грамм қылып ала берейінші, да? Яғни 24,5-ті 80-ге көбейттім де 18-ге бөлдім. 109 грамм күкірт оксиді түзілген, яғни реакцияға түскен екен. Ендеше сонда қарандар, 320 грамм ыдысқа келіп қосылып жатыр. 320 грамм бастапқыдағы SOH. Оның 109 граммы қайда кетті? Сумен бірге қосылып кетті. Сумен реакцияға кетті. Түсінікті болу үшін ашып жазып жатырмын. Ендеше 320-дан 109-ды азайтсақ, қалған 211 қайда?
Қалған 211 граммы, демек, аллеумде еріген, аллеумдегі еріген зат СО үшін сенің 211-ің осы. Бастапқы СО үш ол аллеумдегі СО үш емес, оның 109 граммы сумен қосылып кетті, сол үшін 109 граммы ұжы азайтылады. Қалғаны аллеумдегі күкірт оксиді болып табылады. Ендеше, сол аллеумдегі күкірт 6 валент оксидінің үлесін табу үшін бастапқы ерітіндіні еске түсірейік. Неше? Екеуінің қосындысы 442,5 грамм ет. Ерітінді сенде 100%. Сонда 211 грамм аллеумдегі СО3 сол ерітіндінің ішінде саған қанша процентті береді? Қазір 211-ді 442,5-ке бөліп жібереміз да, бізге көбейтіп жібереміз да, 47,168 болады екен, жоқтаса 47,7% аллеумдегі күкірт 6 валентті оксидінің массалық үлесі. Бұл ондай қатты қиын түрі емес. Бастапқыда білу керек, күкірт қышқылы ерітіндісінде су бар. Демек, SO3-тің белгілі бір бөлігі сол сумен реакцияға түсіп кетеді. Сондықтан да қалған бөлігі, демек, әрекеттеспеген SO3 қой сонда. Себебі ол жаңағы 109 грамм SO3 әрекеттесіп кетіп, тағы да қышқылға айналып кетті. Ол SO3 уже сенде жоқ, әрекеттесіп реакцияға түсті. Ал 211 аллеумның ішінде SO3 күйінде жүр. Ешқандай реакцияға түскен жоқ. Сол үшін сол 211 граммның біз процентін тапқан екен біз. Жақсы бір есептің үлгісі тоқтатық қойып, берілгенін жазып алып, түсінуге тырыс. Жалпы аллеумға қатысты алда жақсы бір YouTube каналға видео сабақ шығады. Бірнеше формат есептерін қарастыратын боламыз. Аллеумге әртүрлі болып келуі мүмкін. Жалпы қанша есе үш қосылады деген секілді. Сол кезде міндет түрде пайызбен жұмыстарды біз білуіміз керек. Жеңілдетіп, түсіндіріп, видео сабақ артауға тырысамыз. Кеттік 22. 585 кг ас тұзы балқымасын электролиз дегенде шығым 85% болса натрийдің массасы. Егер балқыма десе, ешқандай судың қатысы жоқ. Сондықтан да, ол как бы айырылу реакциясы деп қарастыра берсіндер болады. Балқыма болу үшін бөлеп жазып қой. Сонда бос натрий бөліне береді катодта, анодта бос хлор бөліне береді. Осылай жаза саласын балқыма электролизінде хлор. Мен жерде 2 алынай қоям, натрий 2 қоям. Енді айтады, 585 килограмм. Астына не жазам? МР жазам. Натрий табуым керек қой, мен сондықтан мына екілерімді қысқартып жіберейін. Мынау 58,5 грамм бөлінген моль. Натрийдің де салмағын табу үшін астына 23 грамм бөлінген моль табам, сонда біз қазір оның граммын шығарып алады екен біз 230 килограмм болады. Түзілген натрий 230 килограмм болуы керек. Бірақ бізге айтады шығым 85%. Демек, натрийдің сол шығым кезіндегі практикалық массасын тап дейді. 230 килограмм ол теориялық масса. Ешқандай қателіксіз түзілген масса, яғни шығымы 100%-ке тең. Ал біз табу керек, біз x килограмм 85% шығым кезіндегі оның массасын. Сонда x тең болады екен 195,5 килограммға. Демек, шығым 25% деген ол не деген сөз? Шығыны, яғни қателігі 25% деген сөз. Осылайша, 15% деген болып кешім сұраймын. 15% болады деген сөз. Кейде шығым дейміз, шығын деп те келуі мүмкін. Сол кезде сен 115 азайтып, 85-пен барып есеп шығарасың. 85 кезіндегі массасын тап деп тұр. Өзің есептеп алған өнімнің массасы қашанда теориялық масса, өзің есептеп алдың деп отырғаның пропорция арқылы, МР-лер арқылы, содан кейін есептің шартындағы процент, ол практикалық процент, практикалық шығым болып табылады. Келесі 23. Құмырсқа қышқылы мен сірке әлдегедінің 8,9 грамм қоспасын күміс оксидінің аммиактағы ерітіндісімен толық әрекеттестіргенде метал тұнбаға түскен. Бастапқы қоспадағы сірке әлдегедінің үлесі. С деңгей параллель жүретін реакция теңдеуінің есебі. Себебі күміс оксидінің аммиактағы ерітіндісімен екі компонентте әрекеттеседі. Так, құмырсқа қышқылы HCOOH. Күміс оксидімен реакцияға түскен уақытта аргентум 2O, ол тотығатта көмір қышқыл газын және су молекуласын және екі күміс тұнбада болады. Бұл реакцияның белгісі осы екі күмістің тұнбаға түсуі.
Реакция тип-тен, саны басындар болады. Енді келесі сірке альдегиді ол этанал. Сашыш, соғаш құрамында екі көміртегі бар альдегид. Сірке альдегиді ол да көміс оксидінің аммиактағы ерінісімен тотыққан уақытта екі көміс тұмбада болады. Бірінші осы көмістер жасып қояқ. Сосын альдегид қышқылға дейін тотығады. Сашыш, соғаш. Енді бізде металдарды көрсету үшін орын ауыстырып жазуым керек еді ғой, да? Так, ластик далайық қазір. Набор жазып қойдым ғой мен. Бірінші қышқыл жазамыз да. Сосын көмісті жазып қояйық. Қазір жүйе қылып белгілеу үшін міне қышқыл түзіледі. Сосын екі аргентум тұмбада болады. Енді бізге айтып отыр, осы екі аргентум 43.2 грамм дейді. Екеуінің массасы. Ал мына екі бастапқы қышқыл мен альдегидтің массасы 8.9 грамм дейді. Теңдеулер жүйесімен шығатын есеп. Осы теңдеулер жүйесімен шығатын параллель реакцияның есебінде біз X, Y деп берілген заттардың мөлшерлерін белгілеп аламыз. Міне, құмырсқа қышқылы, қазір сен оның қанша моль екенін білмейсің. Белгісіз. Егер сен молін білсең, сен автоматом MR арқылы массаны табар едің. Бізге сонда негізгі ключевой компонент мольді білу керек екен. X моль, ал мына күмісші, мына сірке құмырсқа қышқылына қарағанда күміс екі есе көп қой, сондықтан оның мөлшері 2x моль болады. Яғни сенің бастапқы қышқылың 2 моль болса, күміс 4 моль болар еді. Бастапқы қышқылың 3 моль болса, күміс 6 моль болар еді. Сол үшін осылай белгілеп алдық. Енді келесі екінші теңдеудегі бастапқы альдегидіміз ол y моль. Оның да мөлшерін білсек, біз массасын біліп аламыз. Одан бөлінетін күміс 2y мольға тең екен. Енді мына күмістердің массасы бар. Біз оның қазір салмағына бөл жіберейік. 108 грамм бөлінген мольға. Сол кезде неше болады? 0.14 моль болады екен, да? Біз мына массаны мольға айналдырып алдық жеңіл болу үшін. Себебі бізде 2x күмістің бастапқы мөлшері бар, 2y екінші реакциядағы мөлшері бар, екеуінің қосындысы 0.14 моль болып тұр. Міне, x пен y-тер ол мольді білдіреді. Осы жерден біз мольді шығарып тұрмыз. Енді масса құмырсқа қышқылы HCOOH, метан қышқылы немесе. Массасын табу кезде не істеймін мен? N-ді MR-ге көбейтпейм ба, да? MR оның бізде бар ма? Бар ғой. Сутек, көміртек, оттек арқылы MR-ін шығарып аласың. MR оның 46 грамм бөлінген моль. Ал оның мөлшері x. Демек оның массасы 46x-ге тең. Мөлшерін тапсам мен автоматом 46-ға көбейту арқылы массаны таба алам деген ақпараттың теңдеуі оны. Келесі масса альдегид. CH3COOH. Оның да массасы n көбейту mR. mR оның 44-ге тең. Ал оның молі y-ге тең. Сондықтан да оның массасы 44y болады. Ендеше 46x қышқыл, 44y альдегид. Екеуінің қосындысы 8.9 грамм. Міне мына жердегі граммдар ғой формулалар. Масса 1, масса 2 тең 8.9-ға деген сөз. Масса 1-ді сен MR арқылы X-ті қойып түрлендіріп алдың. Осы бір теңдеуді құрудан шатаспасаң, қалған нәрседен сен шатаспайсың. Енді не істейміз? Енді жоғардағы X-ті төмендегі X-пен теңестіруге немесе Y-ге теңестіруге тырысайық. Сол үшін давайте 44-тен бастайық, да? 44 Y болу үшін жоғарыдағы Y-імізді 22-ге көбейту керек. Жалпы жоғарыдағы теңдеуді түгел 22-ге көбейтіп шықсақ. 2X-ті 22-ге көбейтсе 44X. 2Y-ті 22-ге көбейтсе 44Y. 0,4-ті 22-ге көбейтсек 8.8. Ендеше не болады? Мына теңдеу уже бізге керек емес. 44 пен 44 кетеді. Екі теңдеуді бір-бірінен азайтсақ 46-тан 44-ті азайтсақ 2X. Келсесіндер 8.9-дан 8.8 айтсақ 0.1. Все. 2x тең 0.1 деген теңдеуді алдық. X-ті табу үшін 0.1-ді 2-ге бөлем. 0.105 моль деген сөз. Молің болса, мына жерге әкеліп қоя сал, 46.0.105. Жартысы 23. 23-тің жартысы ғой, сонда бұл да? 0.105 деген. А, жоқ. 2.3, иә. 2.3 өтір жылжиды. Сосын, демек, 8.9 грамның 6.6 грамы мына альдегидке тиесілі деген сөз. Оның мына жерде y молін таппай-ақ, біз не істедік? Бірінші x-іміз арқылы масса тапқан соң, 8.9-дан азайтып жіберу арқылы оны шығарып алдық. Енді сол сірке альдегидінің бізге омегасы керек.
Сірке әлдегейді 6,6 грамм, мына екеуіне 8,9 айт бастапқыда. Біз қышқылды таптық, қышқылдан, общий массадан қышқылды азайттық 6,6 грамм алынды. 8,9 грамм екеуінің қоспасы 100%. 6,6 грамм сірке әлдегейді именно бізге қанша процентті береді? 6,6-ның 8,9-ға қатынасы 100-ге көбейтсе 74,2% береді. 74,157 болып тұр. Жоқтап жібереміз мында. 74,2 болады. Жақсы, С деңгейдің мысалы параллель реакцияны мольмен белгілеуден бастау керекпіз. Күмістердің массасы берілді, екеуі де бірдей күміс қой, сол үшін біз оның МР-іне бөлу арқылы мольға айналдырып алдық. Сонда біздің теңдеуіміздің бір бөлігі жеңілдеді. Ал мына қышқылдардың біз общий массасы арқылы олардың мольін біле алмаймыз. Екеуі екі түрлі компонент себебі. Сол үшін екеуінің мольдарын X, Y деп, олардың массалары арқылы теңдеу құрдық. 46X қышқылдың массасы, 44Y альдегидтің массасы, екеуінің массасы 8,9-ды беру керек. Бірақ мына X пен Y мольді білдіріп тұр. Сонда біз мольді таптық та, мольді мына жоғардағы орынға қойып жіберу арқылы шығардық қысқасы. Тоқтатық қой, берілген жазып ал, шығарылу жолын жазып ал, түсінуге тырыс. Кеттік ары қарай 24. Массасы 12 грамм магний мен мыс ұнтақтарын фосфор қышқылымен өңдегенде 5,6 литр газ бөлінген мыстың массалық үлесі. Магний әрекетсе ма, мыс әрекетсе ма фосфор қышқылымен? Әрине кернеу қатарында сутекке дейін магний әрекетседі. Магний плюс H3PO4. Алмасу реакциясының нәтижесінде магний фосфаты бөлінеді. Ой, орынбасу реакциясының нәтижесінде. Кейде сөздерді шатастыруы мүмкін. Магний фосфаты плюс сутек. Не істейміз? PO4 2 теңестіреміз да. Сосын сутек 6 теңестіреміз, магний 3, мында 3 қоямыз. Теңестіріп алдық. Купрум күші жетпейді сутекті қыстырып шығаруға орынбасу реакциясында. Сондықтан бұл теңдеу жүрмейді. Демек бізде 5,6 литр сутек бар. Асты 22,4 литр бөлінген моль. Мына үштерді қысқартып жібере салайық. Мына X магнийді табам. Астына салмақ жазам, грамм табатын кезде 24 грамм бөлінген моль. Демек 5,6-ны 24-ке көбейтіп, 22,4-ке бөлгенде 6 граммды аламын. Ендеше 2 қоспа 12 грамм еді ғой. 6 грамы магний болса, 6 грамы купрум деген сөз. Демек оның проценті дәл жартысы 50%-ке тең деген сөз. Дәл жаңағыдай қоспаның есебі, бірақ бұл жерде бір реакция жүрмейді, сол үшін бұл жеңіл. Ал мында қоспаның есебіне екеуі де жүрген еді. Мына сияқты пропорция құра саласың, 12 грамың 100%, 6 грамың X% деп, әрине ол 50%-ті бізге береді екен. Кеттік 25. Фенол мен этанол қоспасын натримен толық әрекеттестіргенде 4,148 литр сутек газы түзілген. Дәл осындай массадағы фенол мен этанолдың қоспасын натрий гидроксидімен өңдегенде 17,4 тұз түзілген фенолдың массалық үлесі. Параллель жүріп жатыр бұл жерде де. Фенол мен этанол себебі екеуі де натримен әрекетсе алады. Жақсы есептің бір үлгісі. Органика өте мұқият зерттейік. Текфенол C6H5OH. Метал натримен әрекетскен уақытта натрий сутектің орнын басады. C6H5O натрий және сутек газы бөлінеді. Теңестіру керек қой да? Сутек газы 2, сондықтан фенолға 2 қоям. Натрий фенолатына 2 қоям, натрийге 2 қоям. Дәл осы реакция этил спиртімен де жүреді. Бұл OH функционалдық тобына тән реакция. C2H5OH-тан бір сутектің орнын натрий басады. Сутек молекула болып бөлінеді, бұл жердегі теңестіру де дәл солай жүзеге асады. Қазір бізде айтады, осы екеуінен 4,148 литр сутек газы бөлініп атыр дейді. Мына екеуінің бастапқы массасын табу керек бізге. Бізге белгісіз ол. Сосын дәл осындай массадағы фенол мен этанолды натрий гидроксидімен әрекеттестір дейді. Тағы реакцияның үлгісін жазамыз. Фенол C6H5OH. Оның қышқылдық қасиеті бар. Сондықтан да ол сілтімен натрий OH-пен реакцияға түсе алады. Қышқыл негізбен реакцияға түсетіндігін білесіңдер де. Қышқылдық қасиеті деп отырған мосы. О, натрий фенолат тұзы түзіледі және су молекуласы түзіледі. Реакция тең. Ал бұл реакцияға этил спирті түсе алмайды. Себебі этил спирті тек қана спирттік қасиет көрсетеді, ол қышқылдық қасиет көрсетпейді. Сондықтан спирттерде сілтімен реакция жоқ.
Осыны ұмытып кетпеңдер. Демек, фенол бір жағынан спирттік қасиет көрсететін натримен түсу арқылы, натрий гидроксидпен түсу арқылы қышқылдық қасиет көрсететін қосылыс екен. Енді бізде айтады, 17.14 грамм мына тұз дейді. Демек, осы тұз біздің көмекшіміз ғой. Себебі қазір біз осы тұздың массасын білсек, фенолға шығаламыз. Фенолды білсек, мына жердегі фенол бізге уже дайын деген сөз. Сосын сол фенолдың сутегі арқылы мына этил спиртін табамыз да, общий массаны шығарамыз. Так, өте мұқият болайық. Мен алдын ала есептеп қойдым. МР 116 грамм бөлінген моль. Мына жерде фенолдың сразу массасын тауып алайық. Бұл 94 грамм бөлінген моль. Сонда 14.1 болуы керек деп алдын ала жазып қойыппын, бірақ қазір мен навсяки тексерем. Сендерде менімен бірге жарысып отырып осы жерді тексеріңдер. 17.14-ті 94-ке көбейтіп 116-ға бөлсек, иә, 14.1 екен. Міне. Мына жердегі фенол уже саған табылды. Енді саған этил спиртін тапсаң, все, қоспаны общий таба саламыз. Бізге жалпы бастапқы қоспаның массасын табу керек бірінші. Сосын барып фенолдың үлесін таба аламыз. Қазір пока 14.1-ді тапқанымызбен ол массаның жалғыз өзінен бізге пайда жоқ. Ол арқылы сен үлесті шығара алмайсың. Сен общий массаны білмейтін болсаң. Сол үшін не істейміз? Сутек арқылы қозғаламыз енді. Мольмен кетсек те болады, литрмен кетсек те болады, разница жоқ. Литрмен кетеміз, а? Давайте литрмен кетейік, да? Бетеміз енді. Фенол бар ғой 14.1 грамм. Сол фенолдан қанша сутек бөлінеді? Литр. Соны шығара салайық. 14.1-дің асты 2 көбейтілген 94 мр. Мынаның асты 22.4. Қазір мен литрін шығарам. 14.1-ді 22.4-ке көбейтіп, 188-ге бөлсек. 14.1, 22.4, 188. 1:68 екен. Міне, 1:68 литр ол фенолдан бөлінген сутектің литрі. Ендеше, бізде общий сутек 4:48 литр еді. Соның 1:68 литрі, 1.68 литр фенолдың натримен реакциясынан бөлінген. Демек, 2.8 литрі ол этил спиртінің реакциясынан бөлінеді деген сөз. Міне, 4:48-ден 1:68 азайды, 2.8 литр шығады. Демек, 2.8 литрді мұнда қой. Асты 22.4, нан x, асты 2 көбейтілген 46 грамм бөлінген моль. Осы жерден сен оның массасын шығарып аласың. 2.8 оның сутегі, көбейтем 92 салмағына этил спиртінің, бөлем малярлық көлем сутекке 11.5 грамм болады. Масса этил спирт 11.5 грамм. Енді не істейм? Қоспаны табу үшін 14.1 грамм бар, 11.5 грамм бар. Міне бұл фенол 14.1, 11.5 ол сенің этил спиртің. Сонда 25.6 грамм деген масса алынады. Енді барып омега есептеуге шанс бар. 25.6 грамм екеуінің қоспасы 100%. Табу керек бізге нені? Фенолды. Демек 14.1 грамм осы 25.6-ның ішінде қанша процентті береді дейміз. 14.1-дің 25.6-ға қатынасы 55% береді екен жауап дұрысқасында. 55%. Бірінің үстіне бірін шимайлап жазып қойдың да? Сондықтан сен асықпай астасына жаз. Тағы бір түсіндірем, мұқият тыңдап алуды сұраймын. Так, фенол мен этанолдың қоспасы натримен әрекеттескенде 4:48 литр сутек бөлінді дейді. Фенол әрекеттесті, этил спиртті әрекеттесті, сутектер 4:48 болды. Пока саған бұл жерден ешқандай пайда жоқ. Екінші сөйлемін оқисың. Дәл осындай массадағы фенол мен этанол қоспасын натрий гидроксидімен өңдегенде 17.4 грамм тұз алынды. Демек, фенолды сілтімен өңдейсің, этил спирт әрекеттеспейді. Сонда 17.4 грамм тұз деп отырған ол мына натрий фенолатының тұзы екен. Осы жерде сен оның молі бойынша да есепті шығарсаң болады. Бірақ мен көп оқушыға түсінікті болатын қарапайым әдіспен шығардым. Жеңілдетуге болады 17.4-ті 11.6-ға бөліп, чисто мольмен кетесің. Бірақ бәрібір ана жерге барғанда сен масса тауып алуың керек. Сол үшін массамен де шығара берсең ештеңе етпейді. Так, 17.4 грамм бұл натрий фенолатынікі, асты оның МР-і, X фенолды тауып алам. МР арқылы сонда 14.1 грамм шықты. Демек, фенолдың массасы бастапқы қоспада уже бар. Енді саған этил спирті керек, чтобы полный қоспаның массасын табу үшін. Ал сен этил спиртін мына сутек арқылы табасың. Сол үшін не істейсің? Мына
14,1 грамм фенолдан қанша сутек бөлінетіндігін есептейсің пропорция бойынша. 14,1-ді 22,4-ге көйтіп 188-ге бөлгенде фенолдан 1:68 литр, 1:68 литр сутек бөлінеді екен. Демек, қоспадағы сутектің 1:68-ді фенолдан бөлінсе, екеуін азайтып жіберем, 2,8 литрі неден бөлінеді екен? Этил спиртінен бөлінеді екен. Сол үшін 2,8 литрді этил спиртінің сутегінің үстіне қойдым да, сол арқылы мен этил спиртінің массасын шығарып алдым. Оның массасы міне 2:8-ді 92-ге көбейтіп, 22,4-ге бөлсем, 11,5 грамм болды. X қай заттың үстінде тұр, ол соның массасы. Міне X 11:5 болды. Демек 14:1 фенол, 11:5 этил спирті қосындысы 25,6. Сол 25,6 100% береді. Ал 14-те бір фенол қанша процент? Ол саған 55% берді. Асықпай отырып, түсінікті болу үшін пропорциялардың бәрін ашып жазып шығаруларын керек. Мына жерде біз енді тықылсырып жазып қойдық. Дегенмен де түсінікті болды деп ойлаймын. Түсінбеген болсаңдар жекеге шығып сұрасаңдар да болады. Ары қарай кеттік, енді контекст. Жағдаяттық тапсырма белгісіз зат. Мұхият оқып шайықты. Батпақты жерлерде өсімдік қалдықтары ауа қатысынсы шірігенде түзіліп, батпақты сулардан көпіршіктеніп бөлініп шығатын жанғыш газдардың негізін құрағандықтан оны шалшық газы деп атайды. Осы жерде уже бірінші подсказка кетті. Шалшық газы немесе батпақ газы деп аталатын газ ол метан газы еді. Үшін сразу белгісіз зат ол метан екендігін шығарып алуға болады. Ары қарай оқиық. Сонымен қатар жер астында тас көмір баяу ыдырағанда және көмір кен орындарында көп мөлшерде түзілетіндіктен оны кен газы деп те атайды екен. Міне екі атауды жаттап аласыңдар. Табиғи, түссіз, иіссіз, іс жүзінде суды ерімейді, -164 градус кезінде сұйылады. Қалыпты температурада күшті тотықтырғыштар мен реакцияға түспейді, ал ашық жалынға енгізгенде жанады. Ол заттың оттек пен көлемдік қатынасы 1:2 қоспасы өте күшті қопарылыс береді. Шахталардағы көптеген апатты жағдайлардың себебі де осыған байланысты. Бұл зат орын басу, айырылу және тотығу реакцияларына түседі. Жарықтың әсерінен галогендену радикалды тізбекті механизм бойынша жүзеге асады депті. Енді сұрақтарын көрейік. Бірінші сұрақ. Белгісіз заттың құрамындағы атомдардың массалық қатынасы. Мана азоттың оттекпен қатынасы беріліп еді ғой. Сол сияқты көміртек пен сутектің қатынасын шығару керек. Көміртектің салмағы 12, сутектің салмағы 4. Мына жерде 4 сутек бар ғой, себебі 4-ті 1-ге көйтем 4 болды. Енді осыны нешеге қысқарта аламын? Максимум 4-ке қысқарта аламын ғой. Сонда 12-ні 4-ке бөлсем 3, 4-ті 4-ке бөлсем 1. Міне массалық қатынасы оның 3:1 болады. Қысқарып кеткеннен кейінгі қатынас сан нұсқасында метан. Ары қарай, берілген өзгерістік айналымдағы X зат. Көміртектен гидрлену арқылы метан алынған, метаннан X зат алыну керек, ол саған этанды беру керек дейді. Бұл зат галоген алкан, біздің жағдайда галоген метан, ол хлор метан. Қараңдар, метан галогенденген уақытта, хлорланған уақытта CH3 бір сутектің орнын басады, хлор және босап шыққан сутек тағы бір хлор мен аш хлорды береді. Сосын осы CH3 хлорымыз біздің метал натрий мен Вюрц реакциясына түседі. Вюрц реакциясының механизмі бойынша мына бастапқы галоген алкан радикалы екесілену керек. Міне, радикалы екесіленсе көміртек 2, сутек 6 деген жаңа алкан алынады да, плюс натрий хлориді осы кезде түзіледі. Вюрц реакциясының механизмі осы жерде жатталып қалу керек сендерде. Демек, этан алу үшін галоген алкан арқылы алыламыз. Вюрц реакциясына түседі. Мысалға енді саған мынадай тапсырма. Қараш, С3, екесілем 2-ні қосам 8. Бұл пропан деген алкан. Осы пропанды Вюрц реакциясымен алуға бола ма деп сенен тестте сұрауы мүмкін. Алламыз ба Вюрцпен? Алмаймыз ғой, себебі мына 3 2-ге бөлінбейді. Демек, бұл алкан Вюрц реакциясымен алынбайды. Ал енді С4 екесілем 2-ні қосам H10 бутан Вюрцпен алына ма? Алынады. Себебі 4-ті 2-ге бөлгенде С2 H5 мысалға хлор деген галоген алканды екесілеу арқылы Вюрц реакциясынан сен бутанды алады екенсің. Демек, көміртектің саны тақ болса, онда ол көмірсутек Вюрц арқылы алынбайды. Бұл алкандардың алыну жолы бір жағынан химиялық қасиеті. Галоген алкандардың химиялық қасиеті, яғни 28. Толық жанғанда түзілетін көміртек оксиді мен судың моль қатынастары 1:2 болса, көмірсутектің формуласы ол жаңағы метанымыз біздің. Метанымыз жанған уақытта оттекте бірінші
Элемент көміртектің оксиді, екінші элемент сутектің, ол әрине су молекуласы, оксидтері осылай түзіледі. Осылай білуіміз керек, екі элементтен тұратын берганикалық қосылыс жанғанда, екі элементтің де оксидтері өнімде түзілуі керек екен. Енді сутек төртеу, сол үшін мында екі қойып теңестірем, оттегім төртеу, төрт болу үшін мында екі қоямыз. Сонда міне CO2 1, су 2. Бірдің екке қатынасы деп отырған осы. CO2 мен судың моль қатынастары деп берген ғой. Демек ол міне метан болады екен. Ары қарай 29. Ауамен салыстырғанда тығыздығы 0,1552 тен көмірсутектің құрамындағы көміртектің массалық үлесі. МР табу үшін не істеймін? Жаңа айттық біз. Оның алдыңғы мысалдарында болды. Ауамен салыстырғанда деп тұр. Демек 0,1552-ні ауаның салмағына көбейту керекпіз. Сонда белгісіз қосылыстың МР шығады. Ол 16 грамм бөлінген моль. Міне мына 29, ол ауаның салмағы 29 грамм бөлінген моль. Оттекпен шатастырмаңдар. Ауаның өзі 29 грамм моль болады. Сол арқылы біз белгісіз зат тауып алдық. Сол белгісіз зат бәрібір біздің метанымыз ғой. Жаңағы CH4-іміз де. Не сұраған енді бізден? Көміртектің үлесін сұрапты. Көміртек 12, 12-нің 16-ға қатынасы ма? 80% береді ғой. Дұрыс па? Дұрыс айттым деп ойлаймын, да? 12-нің 16-ға қатынасы жоқ, 80% емес екен, 75% береді екен. Жаңағыдай пропорция құра саласыңдар, 16 оның барлық атомының салмағы. Ал именно көміртегі атомы 12 салмағы ол саған қанша проценті береді? 12-ні 100-ге көйді 16-ға бөлсең, 75% береді екен. Ары қарай соңғы контекстің сұрағы. Зат мөлшері 0,5 мол метанолды калибрамидінің артық мөлшерімен күкірт қышқылы қатысында қыздырғанда 37 грамм бром метан түзілген оның шығымы. Метанол, CH3OH деген спирт. Яғни метан алканы CH4, соның бір сутегі кетіп қалады, соның орнына OH функционалдық тобы келеді. Бұл уже спирттің формуласы. Калий бромиді мен күкірт қышқылы реакцияға түскен уақытта калий күкірт қышқылындағы сутектің орнына, бүйтіп жазып қояйық міне, калий бром плюс H2SO4 қой. Осы орайда калий 2SO4 плюс H бром түзіледі. Осы H бром келіп мына жерге реакцияға түседі. Теңестіріп жүресің, міне екі еселенген деп отырғаны осы. Калий бромидінің артық мөлшері мен күкірт қышқылы қатысында әрекеттесті, H бром келді. Метанолды демек немен қыздырып жатыр? H броммен қыздырып жатыр бірге. Мынаның бәрін жерге жазбайсыңдар ғой, соның H бромы арқылы осы жерде қысқартып жаздық. Не болады? Осы жерде мына гидроксил тобы мен сутек H2-ны береді. Ал мына радикал CH3 бром мен галоген алканды береді екен. Все, реакция дайын. Енді 0,5 моль метанол. Бұл метанолдың моль берілсе кез келген заттың астына коэффициентті қоям. Бром метанның массасын табу үшін астына біз МР-ні септик. Бұның МР неше? 95 па? Ана 80, ана 15, 95 грамм бөлінген моль. Сонда 95-ті 0,5-ке көбейтіп бірге бөліп жіберсек, 95-тің дәл жартысы 47,15 граммды алады екенбіз. Демек, өзіміз есептедік па өнімді? Өзіміз есептедік. Бұл қандай масса? Теориялық масса. Ана 37 грамм бром метан сонда қандай масса екен? Практикалық масса екен. Демек, біз шығым практикалықты есептеу келе жатырмыз. 47,15 теориялық болса, ол қашанда 100%-ке тең. Бізде алдыңғы бір шығымның есебінің үлгісінде, алдыңғы сұрақтарда шығымның проценті беріліп еді. Мында наоборот практикалық масса берілгенде, сол процентті тауып бер дейді. Міне, мынау практикада түзілген болса, шығым қанша процент болған? 37-нің 47,5-ке қатынасы 79, жуықтағанда 80%-ті бізге береді екен. Міне жауап бонусқасында. Келесі кезекте бізде сәйкестендіру тапсырмалары. Заттарды негізгі класс өкілдерімен сәйкестендіріңіз. Берілген А вариантындағы тұздарымыз, қышқыл қалдықтарымен қатар гидроксу топтары бар, демек бұл негіздік тұздар деп аталады. Атаған уақытта гидроксу сөзін қосып атаймыз. Темір гидроксу хлорид, мыс гидроксу нитрат, алюминий дигидроксу хлорид деп атаймыз. Бұл сонымен бізде негіздік тұздар OH тобы қатар жүруі керек. Ары қарай Б нұсқасында біз қышқыл қалдықтарымен қатар сутектерді көріп тұрмыз, сол үшін бұл қышқылдық тұздар болып табылады. Атаймыз
натрий гидрокарбонат, магний гидрофосфат, калий дигидрофосфат деп аталат екен. Демек, гидроксо болса, ол негіздік тұздардың атауына сәйкес, гидро болса, ол қышқылдық тұздардың атауы болып табылады екен. Атаған кезде мұқият болыңдар. Екі сутек болса дигидро, екі гидроксо топ болса дигидроксо деген санын қосып атауды ұмытып кетпеулерің керек. Ары қарай кеттік 32. X және Y заттарын сілтімен әрекеттестіргенде пайда болатын тұнбаның түсі. Демек, біз мына жерде қазір не түзіледі анықтауымыз керек. Орын басу реакциясы. Темір сутектің орнын басқан уақытта эквивалентті болады. Орын басу реакциясында X заты, демек, темір эквивалентті хлориді. Енді оны сілтімен әрекеттестір дейді. Калий OH немесе натрий OH. Алмасу реакциясының нәтижесінде темір калийдің орнына келеді. Феррум OH екі еселенген тұнбаны береді және калий хлор бөлінетіндігін білесіңдер. Реакцияны 2-2 қойып теңестіресіңдер. Енді осы тұнбаның түсі қандай десе, ол жасыл түсті. Екі валентті темірдің гидроксид тұнбасы. Енді Б вариантында темір мен хлор қосылады. Қосылған кезде бізде түзіледі 3 валентті темірдің тұзы. Осы екі тұздан бастысы шатасып қалмауымыз керек екен. Қосылуда 3 валентті, орын басуда 2 валентті. Енді оны да натрий немесе калий гидроксид сілтісімен әрекеттестіргенінде алмасу реакциясы жүріп, темірдің гидроксиді 3 валентті түзіледі, плюс калий хлориді бөлініп шығады. Үш валентінің түсі қызыл қоңыр түс. Ары қарай кеттік. 33. Реакция нәтижесінде түзілген жай зат әрекеттесетін заттардың жұмы. Яғни бірінші берілген варианттардағы жай затты анықтап барып, сол жай заттың әрекеттесетін қосылыстарын сәйкестендіру керекпіз. Бұл жерде орын басу. Хлор бромнан күшті, сол үшін бромның орнын басады. Ендеше калий хлор плюс бром молекуласы бөлініп шығады. Күрделі зат, бром жай зат, демек осы бромның әрекеттесетін вариантын іздейік. Бірінші нұсқада бром болғандықтан ол бромид тұздарымен әрекеттеспейді, сол үшін бірінші вариантты сразу алып тастаймыз. Тағы бромид болып тұрған үшінші нұсқаны біз алып тастаймыз. Бізде қалды қазір екінші нұсқа мен төртінші нұсқа. Екіншіде бізде литий йодид плюс калий гидроксид дейді, төртіншіде кальций хлорид плюс мыс гидроксид дейді. Кальций хлориді мен бром реакцияға түсе ала ма? Қараңдар, бром 2 плюс кальций хлор 2. Орын басу жүре ма? Бром хлордың орнын баса ма? Баса алмайды ғой, себебі бром хлордан әлсіз, сол үшін бұл реакция жүрмейді. Демек, периодтық жүйеге барасың. Периодтық жүйеде фтор тұр, хлор тұр, оның астында бром тұр, оның астында йод тұр. Төменге түскен сайын қасиет әлсіреп жатыр. Бром хлордан төмен тұр, демек бром хлорға күші жетпейді. Сол үшін 4-ші нұсқадағы жауаппен ол әрекеттесе алмайды, демек жауап 2. Бром литий йодидпен реакцияға түседі, себебі йодтан күшті йодты ығыстырып шығара алады. Бром калий гидроксидпен реакцияға түседі, нәтижесінде калий бромат плюс калий бромид және су молекуласын береді. Өзің осы реакцияны галогендер тақырыбына аш, сол жерден зерттеп қара. Броматтың формуласы қандай, реакцияны қалай теңестіреміз деген секілді. Енді Б вариантындағы реакция марганец оксиді хлор сутекпен, нәтижесінде марганец хлоридін береді, бос хлорды береді және су молекуласын береді. Реакцияны өздерің теңестіріп аласыңдар. Жай зат бізге хлор керек. Осы хлор қай заттармен әрекеттеседі екен? Өзі хлор болғандықтан ол хлорид тұзымен реакцияға түсе алмайды. Бірақ өзі енді мына жердегі темір хлоридімен де реакцияға түсе алмайды. Сенде 2 мен 3 қалды. Бірақ екінші жауапты сразу алып таста. Себебі сен 2-ні А мен сәйкестендіріп қойдың. Енді ол хлор 3-ші жауаптағы қосылыстармен реакцияға түседі екен. Хлор барий бромидімен реакцияға түсе ала ма? Түсе алады, себебі хлор бромнан күшті. Ығыстыра алады, мынау сияқты ғой міне, хлор плюс барий бромид деп тұр. Разницасы металда тек қана. Ығыстырып шығарады, реакция жүреді. Натрий гидроксидімен реакцияға түсе ала ма? Түсе алады. Екі жағдайы бар оның. Натрий гидроксидінің суық болған жағдайы, натрий гидроксидінің ыстық болған жағдайы. Біреуінен гипохлорид, біреуінен хлорат түзіледі. Айырмашылықтарын жаңа айтқандай галогендер тақырыбын ашып, химиялық қасиеттерін зерттеп көріңдер. Мына екі негізінен екінші варианттағы литий йодидімен де хлор әрекеттесе алады. Себебі йодты ығыстырып шығаруға оның шамасы жетеді, күшті. Йод төменде тұр, хлор жоғарыда тұр. Бейметалдық қасиет хлорда жоғары. Калий гидроксидімен де ол әрекеттесе алады. Бірақ біз екінші жауапты А мен сәйкестендіріп қойдық. Демек А ол 2 мен сәйкестенді, Б демек ол 3 пен сәйкестенеді деген сөз. Кеттік 34. Органикалық қосылыстар мен олардың әрекеттесуінен түзілетін заттар. Мынау қышқыл, мынау спирт. Мен айттық қой, қышқылдар мен спирттер әрекеттескенде
R, C, O, O, R деген күрделі эфир түзіледі деп. Демек, А варианты 4-пен сәйкестенеді екен. Ары қарай, мына фенол сілтімен реакциясы C6H5OKali деген калийдің фенолатын береді. Бұл органикалық бізде тос. Демек, Б вариантымыз бізде 2-мен сәйкестенген. 35-ші соңғы сұрағы, сіз бағанысқадағы X, Y заттары мен олардың атауларын сәйкестендіріңіз дейді. Так, мына қосылыс бізде CH3, COH, ол сіркеалдегиді. Одан X затын алу керек, ол X заты өз кезегінде бізге брометанды беру керек. Демек, бұл альдегидтің тотықсыздану реакциясы деген сөз. Альдегид тотықсызданған уақытта 2 көміртек бар ма? Демек, 2 көміртекі бар спирт түзіледі бізде. Міне. Альдегид тотықсызданып спиртті береді, спирт тотығып альдегидті береді. Осы қасиетті білулерің керек. Демек, X заты ол этанол. Ендеше ол этанол болатын болса, одан брометан түзілген. Бромсутекпен әрекеттесу арқылы, сосын бромсутектен қандай зат алынады, чтобы этил спиртін алу үшін. Бромсутектен дегидрогалогендеу жүргізіп жібереміз, сол кезде этилен алынады. Міне, C2H5-бром. Нәтижесінде бром өзіне сәйкес сутегін тартып алып кетеді, дегидрогалогендеу деп айтып отырмын, және C2H4 түзіліп шығады. Ол этилен. Сонда жауап 4-те А сәйкестенді 4-ші жауаппен. Ары қарай, мынау метанал, немесе құмырсқа алдегиді. Одан қандай зат аламын дейді тұп, бәрібір ол спирт болады, міне галоген алкан болғандықтан. Тоже тотықсызданады. Тотықсызданған кезде бір көміртегі бар спирт үзіледі, CH3OH деген. Содан CH3OH-тан CH3 хлорды ала аласың. Кейін, CH3 хлордан қандай затты алуым керек, чтобы хлор этанды алу үшін дейді. CH3 хлор, хлор метанды вирусқа түсіру керек бұл жерде. Натрий мен вирус реакциясына түскенде, ол екесленетті C2H6 плюс натрий хлорды бізге береді. Сонда міне C2H6 этан, мынау метанол. Да? Соған сәйкес метанол этан деген варианты іздейміз екіде. Б, демек, сәйкестенеді екен екіншімен. Бұл органикалық химияның қосылыстарының химиялық қасиеттері. Міндетті түрде алканнан бастайсың. Көмірсутектер. Одан кейін қаныққан көмірсутекті түсініп алғаннан кейін ол основа сенде алкан. Қанықпағандарды үйренесің. Алкенің бар, алкадиенің бар, алкинің бар деген секілді. Сосын барып спирттер. Спирттердің тотығынан альдегидтер. Альдегидтердің тотығынан карбон қышқылдары. Ол карбон қышқылдарының эфирленуінен күрделі эфирлер бірінен кейін бірі тізбектеле шығады. Солардың қасиеттерін міндетті түрде білуің керек. Осындай тізбектерде сол қасиеттерді қаншалықты білесің, сол сыналады екен. Сол үшін химиялық қасиеттер өте маңызды. Органиканың тізбегінде мен мынаны қалай алалам? Ойланасың. Ол еще хлорметанмен де байланысы болу керек. Ол, скорее всего, вирус шығар деп, этан деп. Ойлаймыз, расында этаннан хлоретан алынады, мысалға да. Бірінен бірі алынуы керек. Осы нәрсе өте маңызды, сонымен сәйкестендіру тапсырмасын жаптық, енді көп вариантқа көшейік. 36. Бас квант саны. Квант сандарының бізде 4 бар екендігін білесіңдер ғой, да? Соның бас квант саны N, ол орбитальдің өлшемін анықтайды, және энергетикалық деңгейлерді анықтайды. Мысалға N тең 3-ке деген сөз, оның 3 энергетикалық деңгейі бар деген сөз, яғни ол 3-ші периодтың элементі деп қорытындылауға болады екен. Ал осы деңгейлердің деңгейшелері бар ғой, мысалға S деңгейше, P деңгейше, D деңгейше, ол уже орбиталь квант санымен анықталады екен. Деңгейше дегеніміз, соны ұмытпаңдар. Сонда біз деңгейше деген жауапқа қарамаймыз, энергетикалық деңгейді анықтайды дейміз, және орбитальдің өлшемін анықтайды дейміз. Орбитальдің пішіні мен деңгейшені орбиталь квант саны L деген квант санымыз бізде анықтайды екен. Мұқият квант сандарымен жұмыс жасаңдар. Оқыңдар. Атом күрделі бөлшек деген тақырыпты сол бөлімді түгел оқып шығуларың керек. Ары қарай кеттік 37. Аммиак пен көміртек диоксидінің сулы ерітінділерінде сәйкесінше көрсететін қасиеттер. Аммиактың сулы ерітіндісінде көрсететін қасиеті негіздік қасиет. Көміртек диоксидінің сулы ерітіндісінде көрсететін қасиеті қышқылдық қасиет. Сонда негіздік пен қышқылдық деген бір ғана бұл жерде дұрыс жауап бар. Артығын белгілеп қойып, бал жоғалтып алмаңдар.
Аммиактың сулы ертіндісі ол аммоний гидроксиді ғой негізінде, NH4OH. Ол тұрақсыз просто аммиаққа және суға ыдырап кетеді. Бұл әлсіз негіз болып саналады, сондықтан да аммиактың сулы ертіндісі әлсіз негіздік қасиет, ал көміртек диоксидінің сулы ертіндісі әлсіз қышқылдық қасиет. Көрсеткенше оның қышқылашы КЦОХ білесіңдер де. Олашы КЦОХ CO2-ге ыдырап жүреді және H2O-ға ыдырап жүреді. Міне осы сулы ертінді ол бізде әлсіз қышқылдық. Келесі 38-ші сұрақ, көмірді ауа қатыстырмай жабық реакторда қыздыру. Ол 1000 градус шамасында жүретін кокстеу процесі. Ауа қатысынсыз жүретін процесс. Бұл жерде де дұрыс жауап біреу ғана. Артығын белгілеп қойсақ, осы жерде біз балл жоғалтып аламыз. Сол үшін әрбір вариантпен жұмыс жасаңдар. Галогендеу мысалға сәйкес емес, реформинг сәйкес емес. Ол алкандарды ароматтау үрдісі мысалға да реформинг дегеніміз. Дегалогендеу ол галогендерді жылу процесі. Газдандыру гидрогендеу қатысы жоқ, демек бұл жерде бір жауап бар деп өздерің анализ жасаңдар әрбір жауапқа. Сол кезде ғана белгілеген жауаптарыңа сенімді боласыңдар. Келесі 39. Сабындану реакциясына қатысатын және түзілетін заттар. Сабындану реакциясы дегеніміз күрделі эфирлердің гидролиздену реакциясы, гидролиздену сілтімен жүзеге асады. Нәтижесінде жоғары карбон қышқылдарының натрий тұзы түзілу керек, сол сабын болып табылады. Значит, бірінші оның реакциясына сілті керек, ол натрий гидроксид. Енді екіншіден күрделі эфир керек. Ол күрделі эфир 3 глицероалинат. Осы екеу әрекеттескен кезде бізде өнімде алейн қышқылының натрий тұзы түзіледі негізінде де. Осы реакцияда пи баланс үзілмейтін болса, ал егер пи балансты үзіп ары қарай біз тотықтыратын болсақ, натрий стеаратын аламыз. Жалпы алейнат пен стераттың разницасы 2 сутек атомында ғана. Сол үшін бұл жерде түзілетін затты да белгілеу керек бізге, біз натрий стеаратын белгілейміз. Себебі натрий алейнат деген жауап жоқ, сол үшін стеаратты белгілеп кете берсеңде қате емес деген сөз. Енді 3 глицероалинаттың формуласын жазып көрейік. Жалпы былай, глицеринді еске түсіреміз. C3, H5, OH 3 еселенген, міне мынау глицерин. C3H8 деген алканның құрамында 3 сутек норына 3 гидроксо топ келген. Міне 1, 2, 3 көміртекте 3 гидроксил топтары бар. 3 гидроксил топтары. Сонда мына бірінші көміртектің 2 валенттілігі бар, 4 болу үшін 2 сутек жетпейді. Екінші көміртектің жоғарыда төменде оң жақта валенттілігі бар, 1 сутек жетпейді. 4 болу үшін мында 2 валенттілік бар, 4 болу үшін 2 сутек жетпейді, солар келеді. Міне C3H5 деген осы жерден шыққан. Енді осы OH-тардың орнына кетіргішімізді аламыз. Но глицерин ғой, енді осы глицерин қышқылмен әрекеттескенде осы OH-тың орнына қышқыл қалдығы келеді. Алейн қышқылын еске түсіресіңдер, C17H33 COOH. Міне. Демек, қышқыл қалдығы C17H33, мына бөлік қышқыл қалдығы ғой. Сол үшін алейнат болып тұр. C17H33 COO. Негіз керісінше жазу керек та, COO-ны бірінші, сосын C17H33-ті деп. Сол бөлігімен жалған атын болғандықтан, бірақ разница жоқ қой, онда тұрған еш нәрсе жоқ, осылай жазып қойсақ та болады. Міне, 3 глицероалинат деген осы. Осы натрий гидроксидпен реакцияға түскен уақытта не болады? Мына OH өзінің бастапқы орнына қайтып барады да глицеринді береді. Сосын мына алейн қышқылдары натрий мен натрий алейнатын береді екен. Жазып қояйық тағы да. Міне CH2, CH, CH2, 3 қышқыл қалдығы кетеді, өзінің бастапқы 3 OH-ы келіп глицериніміз түзіледі. Бұл күрделі эфирдің сілтімен гидролиз реакциясына глицерин алынады. Содан кейін мына қышқыл қалдықтары міне C17, H33, COO натрий түзіледі. Алдындағы коэффициенті қанша десе, 3 гидроксо топ жұмсалды, мұнда 3 қышқыл мына бөлінді міне. Натрий алейнат. Бұны да сабын ретінде жоғары карбон қышқылының тұзы деп қарастыруға болады. Сосын ары қарай сен натрий стеаратын алу үшін не істейсің? Сутекпен пи балансын жіберсең, C17, H35, COO натрийді жалпы алуға болады. Бірақ сен бір нәрсені ескер. Мына жерде натрий алейнаты деген жауап берілмегендіктен біз натрий стераты деген вариантты белгілеп жатырмыз.
негізінде алиинат деп беріп қойғанда өте күшті болар еді, немесе үш глицера стерат деп беріп қойғанда сендер шатаспас едіңдер деп ойлаймын. Себебі кейбір оқушылар осы сұрақта өткенде біраз оқушымен кері байланыс жасаған уақытта екі вариантты белгілеп қойғанда, стератты қалай белгілейміз деп сұрап жатыр, екі вариантты белгілегендер бір балынан айырылып қалған. Бұл жерде біз түзілетін заттар деп тұрғандықтан стератты да белгілеуіміз керек міндетті түрде. Күрделі эфирлер, майлар және сабындар деген тақырыпты ашасындар, осыны оқисындар, осыны. Кеттік 40. 8,4 грамм темір ұнтақтарын 15%-тік 200 грамм мыс сульфат ерітіндісіне салған. Біраз уақыттан кейін тұнбаға түскен металды ерітінден бөліп алып өлшегенде массасы 9,6 грамм болған. Реакциядан кейін қалған ерітіндегі тұздардың массасы. Темір ұнтағы феррум пластинканың есебі сияқты, бірақ пластинканың идеясы бұл жерде керек емес. Орын басу темір сутек емес, мыс. Тағы шатастым. Сутек мыстың орнын басады, феррум сутек. Купрум. Так, не бұл жерде? Тұнбаға түскен металде отырған ол мына купрум ғой. Соның массасын өлшегенде 9,6 грамм болған дейді. Осы 9,6 граммен есеп шығарсаң болады. Немесе осы жерде темір де түгел 8,4 грамм реакцияға түскен, 8,4 арқылы шығарсаң болады. Қайсысы өзіңе ұнап тұр, сонымен шығара бер. Себебі екеуі де мына жерде темір де түгел реакцияға түскен, 9,6 мыста түзілген. Екеуі де дұрыс. Сол арқылы сен мына тұзды есепте. Мен темір арқылы шығарайын. Темірдің астына салмағын жазам 56 грамм бөлінген моль, мыс сульфатының астына салмағын жазам 160 грамм бөлінген моль. Сосын оның қанша грамм реакцияға түскенін есептеймін. 8,4-ке 160-ты қосып 56-ға бөлсем, неше шығатын еді осы жерде? 24 шығу керек, по-моему, шатаспасам. 24 грамм реакцияға түскен екен. Қазір есептеп жіберейін. 8,4, 160, 56, 24 грамм реакцияға түсіпті расында. Енді темір сульфатында есептейік. 56, 32, 64, оның салмағы 152 грамм бөлінген моль. Демек, 8,4-ті 152-ге көйтіп 56-ға бөлсек, біз қазір темір сульфатының массасын табамыз 22,8 граммды. Бірақ сен осы 2 граммды таптың ғой міне? Екеуінде барып белгілесең қате болады. А мен Б деп қойсаң, қате. Неге? Себебі мыс сульфаты қарандар. Реакциядан кейін қалған ерітіндідегі тұздардың массасы. Бастапқыда купрум мысы 4 болған. Оның массасы қанша тауып алайық ерітіндісі арқылы? 200 грамм болған. Білетіндер уже 0,15-ке көбейтіп жатсындар, ал білмейтіндерге бүйтіп пропорциясын жазып қоямын міне. 200 грамм оның 100% ерітіндісі, біз X табу керекпіз 15%-тін. Демек, 30 грамм таза мыс сульфаты бар да, ерітіндінің құрамында. Сол 30-дың 24-і не істеді? Реакцияға түсіп кетті. Сонда масса қалған тұз 30 грамның 24 грамы реакцияға түсіп кеткен болса, оның 6 грамы қалған. Демек, сен мыс сульфаты қанша қалды десе, 6 дейсің. Реакцияға түспегенін табасың да. Ал феррум мысы 4 қанша қалды десе, ол өнімде өзі итак түзіліп жатыр. Купрум мысы 4 пен феррумның әрекетсізгенінен оның массасын тікелей 22-де 8 қылып белгілей бересің. Себебі ол реагент емес, ол өнім. Сондықтан реагентті біз азайту арқылы табады екенбіз. Өзі бастапқыда 30 болды. Оның 24-і реакцияға түсіп кетті. Екеуі келіп феррум мен купрум мысы 4 реакцияға түсті орын басуға. Сол үшін оның 24-ін белгілемейміз деп отырғаным осы. 30-дың 24-і реакцияға түссе, қалғаны 6 грамм болады. Реагентті міндетті түрде осылай бастапқы массасынан қанша қалғанын азайту арқылы табасың, өнімді қанша грамм түзілді, соны белгілей бересің. Чисті тұздарды сұрады, сол үшін міне екі тұздың да массасын біз белгіледік. Сонымен ОТО сайтындағы үшінші нұсқа 50-де 50 балдың жауаптарының анализі міндетті түрде тоқтатып қойып қарап шығуларың керек. Пайдалы сабақ болды деп ойлаймын. Барлығы да сендердің нәтижелеріңнің артуы үшін, сендердің практикаларыңның, тест сұрақтары мен жұмыстарыңның нәтижелі болуы үшін жасалып жатқан дүниелер. Сондықтан да міндетті түрде сабағынан са пайдалы болса, төменге лайк басып, кері байланыс беріп кетуді ұмытпа. Бізге шабыт болсын, көбірек тегін видеосабақтарды осы YouTube каналға жүктеуіміз үшін. Бүгінгі ақпараттардың легі осы, байланыста болған Ақмарал апай. Алла қаласа, алдағы сабақтарда кездескенше сау болыңдар. Пока-пока.